Сәлем достар, қалайсыздар? Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен қазақша ем сіздерге көрсетпекпін. Осындай қылып жуаны көбектеп турап аламыз. Бір жуаны. Сосын қазір үстіне мындай қанттан бір қасық, екі қасық, үш қасық салам. Сосын қақпағын жауып қоятын боламыз. Осыдан қазір жөтелге қарсы сироп шығады. Осылай қақпағымен тұндырып жауып қоям. Осындай сироп дайын болады. Енді балаға мынадай шприспен тартып бере береміз. Жөтелге бірме бір ем.